Саламат па, құрметті тыңдармандар, C++ курсымызды жалғастырамыз. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз функциялар. Яғни, дайын функция емес, қолдан өзім жасайтын функция. Мысалы, программирование курсы басталғанда, әрқашан бірінші сабақ Hello World-ты экранға шығарумен басталады. Мына жерде қарап тұрған болсаңыз, мына жерде дайын функция бар, cout деген. Ол, оның жұмысы экранға шығару. IO stream деген библиотеканың ішінде біз үшін жазылған алдын ала. Сол библиотеканы шақырып, біз include-пен шақырып, сөйтіп, мына cout-ты қолданып жатырмыз. Ал негізінде өздеріміз қолдан функция жасақта болады. Функцияның есімін берген кезде, есімін жазған кезде, мына олармен тең болып қалмау керек. Яғни кейбір сөздер C++-те болсын, немесе басқа программирование болсын, резервте тұр. Ол сөздерді қолдана алмайсыз. Олар қандай сөздер? C++-те олар мына сөздер. Мына 9-шы бетте оқулығыңызда мына жерде C++ тілінің түйінді сөздер тізімі деген. Мына сөздердің бәрі designed қолданылуда тұр. Сөздерді қолданылмаймыз. Сөздердің аттарын қоя алмаймыз функцияға. Мына сөздердің аттарын қоя алмаймыз. Содан басқа аттардың бәрін қоюға болады. Яғни double деген қоя алмаймыз. Ол нақты сандардың типі болып есептеледі. Int қоя алмаймыз, int бүтін сандар типі болып есептеледі. Тағы басқа да осындай есімдерді қоя алмаймыз. Бірақ содан басқасын біз қоюға болады. Мысалы, менің функциям былай болсын. Экранға шығар деген. Немесе экран деп. Функцияны қойған кезде оның типін жазу керек болады. Біз мына жерде өткен сабақ көрсеткенімде main-нің алдына осылай ештеңе тип қоймай жазып едім. Онлайн компиляторда маған ескерту қойды. Ескерту көрсетті бұдан алдыңғы сабақта. Яғни мына жерге int деп жаз деді. Дәл сол секілді функцияның алдына да біздер типін жазу керекпіз. Типін жазбасақ, оны істетпейді, қате дейді. Егер де типін нақты білмейтін болсаңыз, өзіңіз білмейтін болсаңыз, не қандай тип болуын, онда void деп қоясыз. Жазбай қалдыруға болмайды қысқасы. Int дейсіз, немесе double дейсіз, немесе ешқайсысы да емес болса, білмейтін болсаңыз, онда void деп жаза саласыз. Не void экран. Одан кейін дәл мына main сияқты мынандай скобка болады. Дөңгелек скобка. Функцияда осындай main сияқты мынандай скобка ашылады, фигурный скобка жабылады. Main-нен кейін мынандай функция ашылып жатыр. Дөңгелек скобка мына жерде дәл сондай. Тек қана мына жерде мен қазір типін білмегендіктен алдын ала void деп жаздым. Енді осы функцияның жұмысы мынаны шығару болсын. Hello world деген жазуды ғана шығарсын. Енді сол функцияны шақыруым керек. Істету үшін мына main-нің ішінде болады барлық жұмысымыз. Main деген біздердің жұмыс үстеліміз ғой. Енді мына функцияны істету үшін мен мына жерде шақыруым керек оның есімін. Яғни экран деп жазсам, маған мына hello world деген жазуды шығарады. Екі рет шақырсам, екі рет жазып береді. Тексеріп көрейік.
Енді мына жерде айтып жатыр, экран деген не екенін танымаймын дейді. Яғни компьютер программирменде оқыған кезде ол мына бірінші қатардан бастап оқиды. Бірінші мына оменен танысады, include iostream, яғни мына iostream деген библиотеканы шақыр деген мағынаны білдіреді. Ол түсінетті, шақырады. Келесі қатарға өтеді сөйтіп. Using namespace std дейді. Одан кейін main сөйтіп келе жатқанда, қатарма қатар келіп жатқанда мына экранға келеді. Экранның шығар деген немесе шақырып жатқанын түсінеді, бірақ оның не екенін білмей қалады. Сондықтан бізге осы жерге келген кезде, осы маңға келген кезде бізге қате көрсетіп бастайды, танымай қалады себебі мынаны не екен. Әйтпесе ары қарай жүрсе мына жерде түсіндіріп қойыпты оны, экран не екен. Бірақ ол жаққа бармай тұрып мына жерде ақ қате көрсетеді бізге. Экран танымаймын дейді, міне was not declared, таныстырылмаған дейді да, тоқтай салады, ары қарай жүрмей қалады. Енді осындай болмасын десеңіз, онда мен алдын қойып қояйын, мынаны алдына жазып қояйыншы, мынаның алдына. Міне енді не болады, енді былай қатарма қатар келе жатқанда, оқып келе жатқанда мына компьютер мына жерге келеді да экран деген нәрсені көріп кетеді. Бұның мақсаты экранға шығару керек екен ғой, мына бір хелло болды да, жарайды деп түсініп кетеді дағы. Кейін былай мейнға келеді, мейнде сөйтіп біз экран деген сөзді шақырған кезімізде ол түсінеді, себебі бағана көріп кетті ғой. Бағана мына жерде оқып бара жатқан кезде көріп кетті, оның не екенін түсініп кетті, сондықтан ол біледі, сөйтіп мынаны экранға шығарады. Тексеріп көрейік. Сосын екінші экранға келеді да ол да қайтадан шығарады, екі рет hello world шығу керек. Міне көріп тұрғаныңыздай hello world, hello world деп екі рет қатарына жазды, бірақ арасында не жоқ, дефис жоқ, немесе жаңа қатардан бастамаған. Жаңа қатардан бастау үшін мен мына жерге мына біреуді қоюым керек. Бірінші сабақта өткен едік қой мынаның не екен, жаңа қатардан бастау, немесе handle деген бар, екінші түрі handle деген. Енді жүргізіп көреміз. Міне көріп тұрғаныңыздай hello world, hello world деп екі рет жазды. Мына жерге цикл қойсаңыз, тіпті мынаны удалить етіп өшіріп тастайын дағы, цикл қояйын. For int i нөлден бастап i 10-ға дейін, i плюс плюс десем не істейді маған? Мына цикл мына бір экранды 10 рет шақырады, 10 рет жұмыс жасайды да сосын аяқтайды. Сонда экран 10 рет мына бір hello world-ты, мына функциямыз экран деген hello world 10 рет экранға шығару керек. Міне көріп тұрғаныңыздай hello world неше 10 рет экранға жазып шығарды. Енді мынаны негізінде мына функциямызды мейннен кейін, мына мейн дегеніміз мынау главный функциямыз ғой, главный функциядан кейін де жазуға болады, мына жаққа жазуға болады. Мына жақта бірақ бағана көріп тұрғаныңыздай маған қате көрсетті, мынаны танымаймын деп. Міне жүріп келе жатқан кезде оны танымай қалады экран. Сондай болмауы үшін екінші түрі бар, мынаның бәрін мына жаққа жазбай ақ мына жерде мен оны таныстырсам болады. Атын жазып кетемін,
экран деймін де, точка запятая аяқтаймын. Бұны прототип деп атайды. Прототип деп атайды. Міне, мынандай функциямыз бар деп мен компьютерге таныстырып жатырмын. Сосын көресің қызық болып жатса деген мағынада. Яғни мынаны жүргізеді дағы, сол ары қарата мына жерде шығарады екен. Енді істетіп көрейікші. Міне, істеп тұр, танып тұр. Осылай жазып кететін болсаңыз, бұның аты прототип деп аталады. Яғни құр есімін жаздым. Экран деген функцияның есімін жаздым дағы. Точка запятаймен аяқтап тұрсаң болды. Ештеңе жасап жатқан жоқ бұл. Бұл тек қана таныстырып жатыр компьютерге. Яғни курсор былай өтіп бара жатқанда танысып кетеді мынаның бар екеніне көз жетеді. Ана бар екен, жарайды деп. Сөйтіп ары қарай өткен кезде экран деген шақырған кезде ол түсінеді. Бағана экран деген мен таныстым ғой мен дейді. Кейін ары қаратай қатесіз ары қарата экранды экранға шығарады. Мына жерде hello world деген шығарады. Енді екінші түрі функцияның ішіне және бір функция шақырса да болады. Біріміз екі функция мысалы. Екеуі екі түрлі болсын. Hello world болса, келесісі до свидания деген сияқты, қош бол деген сияқты тағы біреуін жазайық функцияны. Goodbye деген функция мысалы. Типін жазбадық. Типі void. Жоқ деген типі. Void дегеннің мағынасы жоқ. Типі жоқ. Бірақ мына жерде танысып кетейік жаңағыдай қате болмау үшін. Танымай қалмау үшін. Void. Прототипін жазып кетейік осылай. Енді бізге екі функцияны шақырамыз қазір. Міне, өтті тұрғанызда hello world, одан кейін goodbye дегенде аяқтаған жұмыс. Бұл екінші түрі. Осы функцияны бірінің ішіне бірін жазсақ та болады. Мына жерге жазбай, main-нің ішіне жазбай. Экран деген функцияның ішіне мына жерге қойсам да болады. Яғни, экран деген функцияны шақырған кезімде ол мына жерде hello world шығарады дағы, ол аяқталғасын мына жерге келеді курсор, мына жерге курсорымыз келіп goodbye деген функцияны шақырады. Goodbye деген функцияны іздейді ол, табады мына ізінде жалғасында тұрғасын мынаяқта бөлек тұр, мынау бөлек тұр мынау. Мына жерге келіп goodbye түсінеді дағы, goodbye дегенде экранға шығарады, одан соң аяқталады. Мынаяққа қайтып келеді, аяқталады. Істетіп көрейік. Міне, көріп тұрсыз. Hello world, goodbye деп бір функцияның ішінде екі функция бар. Яғни мына функцияның ішінде тағы бір функция бар. Осылай бірнеше функцияны бірінің ішіне бірін жазса да болады. Немесе екі функцияны қатарына жазсақ та болады. Және бір түрі ол типін ауыстыру, басқа тип. Егер де бізде
сандармен жұмыс жасап жатқан болсақ, А, Б екі айнымалымыз бар. Бүтін сандар айнымалысы. Соларды, сол екеуін бізге қосып беретін функция жазайық. Екі сан енгіземіз, яғни cout A-ны енгіз деп айтамыз. Қолданушыға cin A cout B екі сан енгіз дегені. Енді осы екеуін мына жерде қоспай, біз функцияға беріп жіберейік. Функция біз үшін қосатын болсын. Сондай функция жазайық. Cout тиімдағы. Кешегі сабақта біз кирил әріптерімен жазуды көрген едік. Қалай жазылатын? Set locale еді. Locale. Сосын мына жерге Russian дедік. All дедік па? Сондай бірдеңе жазған едік. LC ол дедік. Сосын қосындысы деп жазайық. Енді істетіп көрейік. Экранға істеп тұр. Екі сан береміз. A2 мысалы 3 қосындысы деген жазу шықты. Екеуінің қосатын функция жазамыз. Экран деген функциямызды мысалы қосу деп атайық. Кирилшелеп жазсақ не болады көрейікші. Өзіме де қызық. Болмай деген кирилшелеп жазу. Латыншалап жазамыз. Қосу. Қос. Қосындысы тең деп жалғастырып кете беремін. Қос деп функцияны шақырам. Қос деп шақыру үшін мен ол қос деген функция білу керек қой. А мінем бұның бар екен, мына бір екі айнымалының бар екен. Қалай білдіреміз? Оның үшін осы функцияға беріп жібереміз. А мінем бұны. Былай беру деген былай болады. Беріп жібереміз. Ол маған қосады тағы, қайтарып береді сөйтіп маған. Қайтарып береді нәтижесін. Сөйтіп нәтижесін мына жерде шығарамыз. Мынаны қос деп атайық. Мына функцияның керегі жоқ. Қос деген функция типі өзгереді енді. Бүтін сандар типі болады. Сосын мына жерге де жазамыз. Таныстыру үшін бүтін сандар типі. Және ол екі бүтін санды алады өзінің ішіне. Яғни мына жерде екі бүтін санды алып жатыр ғой. Міне. А міне бұны. Соны таныстырып жатырмын. Екі бүтін сандарды алады. Қабылдайды. Сөйтіп нәтижесін бүтін қылып жібереді қайтарып деген мағынада мен таныстырып жатырмын компьютерге. Дәл солай мына функцияны жазамыз енді.
екі бүтін сәнді аласын. Амен бұны. Сосын қайтарасын. Қайтару деген командамыз return деп атайды. Return A қосу B деп қайтарасын. Қосып қайтарасын. Екеуінің қосасында қайтарасын. Қайтарылатын нәтиже бүтін болып қайтады. Мына жерде айтып отырмыз алдын ала. Бүтін болып қайтады. Сосын мына жерде бүтін болып шығады. Істетіп көрейік. A санын сұрап жатыр. 2, B саны 3, қосындысы 5 деп шығып тұр міне. Не түсіндік? Бұл тақырыпта мына бір функцияның мынандай түрін түсіндік. Функцияға 2 мән бер, 2 айнымалы беріп жатырмыз бүтін сандар. Және қайтарып жатырмыз бүтін қылып. Егер де бөлетін болсақ ше, бөлі болса, қосымыз бөл. Онда мынандай болып бөлінеді. Онда ол бүтін жағы бүтін сан қылып бөледі. Яғни 2 бөлу 3 бөлу 2 десек, 1,5 қып қайтармай, бізге 1 деп қайтарады. Бүтін себебі мына типі бүтін ғой. Көрейік шынымен де сондай ма. Бөл. Бол болып кетті. Қазақ әріптерін танымайды ол себебі. Бөл деп жазсам қазір оны танымай. Шығармай қалдым бұл экранға. Үш А бұм екі. Міне. Бір болып шығып тұр. Ол қате. 1,5 болып шығу керек. Онда не істеймін? Онда қайтарылатын сан мына жерде дабыл деп көрейін. Мына жерде. Үш, екі. Онымен бітпейді екен. Мыналарды да дабыл деу керек. Міне, көріп тұрғаныңызда 3 мен 2-ні бердім, нәтижесі 1,5 болып шықты. Үш мен екі беріледі, мынау дабыл болғасын, нақты сан болғасын, бүтін емес. Сосын мына біріншісінде дабыл деп алдық, бүтін емес. Себебі мына жерде бүтін емес санды бүтін сан болған бөлген кезде бүтін емес шығады нәтижесі. Осындай типтері ауыса береді. Жарайды. Енді біз мынандай мысалдар істеп көрейік. А санының B дәрежесін есептейтін функция жазыңыз. Яғни біз дайын функцияны білеміз қой. Қолдан POW деп. Енді сол POW емес, оның орнына сондай функция жазсақ деген. Бай.
симаз керек, симаз деген библиотекамыз керек, математикалық функцияларды қолдану үшін. Симат екі сан берейік. Үштің екінші дәрежесі дейінші, тоғыз шығып тұрмай. Дұрыс. Енді осы функцияны қолдан жазсақ ше, мына фау деген функцияны, дайын функцияны қолданып жатырмыз ғой біз. Соның орнына тапсырмада негізінде сұрап тұрған дайын функцияны қолданбай, өзіміз функция жазсақ, мынандай фау сияқты, фау секілді функция жазсақ. Онда қайтем. Онда бір айнымалы жариялаймыз. N деген цикл жазамыз. Айнымал жарияламай-ақ жазсақ болады. Мына жерде жарияланады ғой айнымал. Integer i нөлден бастап i b-ға дейін i плюс плюс a тең а айнымал керек екен. Все-таки керек. Міне, тексеріп көрейік. Үштің екінші дәрежесі тоғыз шығып тұр. Дұрыс. Мына жерде не болып жатыр? Яғни екі санды алады. А мен Б-ны. А-ны бір рет көбейтеді өз өзіне. Бірінші А-ны n-ға теңестіріп аламыз. N деген бір айнымалы, сол бірге тең басында, сол соған n-ді a-ға көбейтеміз, яғни бірді a-ға көбейтеміз. Ол бірінші қадамда n-іміз a-ға тең болады. Екінші қадамда мынау цикл қадам бір рет қадам жасайды, яғни цикл жасайды. Яғни екіншісінде, екінші қадамда n қайттан өзіне, яғни бағана аға тен болды ғой, аны аға көбейтеді. Сосын үшінші қадамда тағы көбейтеді, осылай бір рет көбейтеді, аны өз өзіне бір рет көбейтеді. Сосын шыққан мынау айымыз b-ға тең болып қалған кезде тоқтайды ол, нөлден бастайды ғой, нөлден бастап кете береді. Әр қадамда бір-біріне тең болып қалған тоқтайды. Сосын n-нің мәні неше болса, соны нәтижеге жібереді ретерн қылып. Жауап қылып жібереді. Мынау мына жақта соны алады да экранға шығарады. Бағана пауымыз осылай жасайды. Негізіндегі жұмыс мына ненің ішіне тұрған симаз деген функцияның ішіне тұрған пау деген функциямыздың іші осыған ұқсас. Осыны бізге жазып беріп қойды алдын ала программистер. Сонда біз пау деп қолданып жатырмыз. Ал негізінде қолданып жасайтын болсақ осындай.
енді ол бүтін сандар болғандықтан ол жерде ешқандай бөлу жоқ, немесе бүтін емес жерлер жоқ. Сондықтан мына жерге инт деп жазсақ та болады. Инт. Себебі бүтін сан қайтарып жатыр ғой. Мына жерде бүтін сан алып жатыр. Қабылдап жатыр бүтін сандар. Мынаны қайта-қайта жаза бермеу үшін мынаны мына жаққа қоя салайын сіздерге де түсінікті болады. Сонда міне мына функция қос сетіп көреміз, үштің екінші дәрежесі 9 шығып тұр. 5-тің екінші дәрежесі 25 шығып тұр. Істеп тұр. Енді мынау бөлетін болса, не болатын болса өзгертесіз. Себебі бүтін емес шығады ғой. Егер де бүтін емес сан беріп, оның дәрежесін көретін болсаңыздар, онда қайттан бүтін жағы шығады, шықпай қалады. Бүтін емес жағы шықпай қалады. Мысалы, 2,5-ның шықпай қалды. Ол кезде дабыл деп жазу керекпіз. Дабыл, дабыл деп. Мына жерде де аға 2,5 алу үшін ол дабыл болу керек. Мынау инт, мынау нақты сан қабылдай алатын болса, онда дабыл деп жазамыз. Нақты сандарды қабылдай алады а. Мысалы 2,5 міне қабылдай алады. Так. Точкамен жазылады ғой. Екі жарымның екінші дәрежесі деймін. Шығып тұр. Сондай шыға ма не? Екі жарымның екінші дәрежесі 6,25 шығады. Міне дұрыстадым. Мына жерде дабыл деп жазуды ұмытып кеткенмін, себебі мынау бүтін сандар жағын алады. Аны өзіне көшірген кезде, меншіктеген кезінде бүтін жағын қабылдап қалады. Сондықтан ол қате шығады соңында. Нәтиже шығады, бірақ қате шығады. Қатесі осында екен. Мына жерде енді дабыл деп жариялаймыз. Жарайды, тақырыбымыздан ұзақтап кеттік. Келесі есеп істейік. Келесі берілген санның факториалын есептейтін функция жазыңыз. Факториал деген не? Факториал деген мындай нәрсе. N n факториал деп атаймыз. Ол мынаған тең. N көбейту n минус бірінші факториалға тең. Яғни 5 факториал дегеніміз ол тең болады 5 көбейту 4 факториалға тең болады. Ал ол тең болады 5 көбейту 5 көбейту 4 көбейту 3 факториалға тең болады.
Ол тең болады. 5, 4, 3, 2 көбейтіңіз. Факториал. 2-міз тең болады, 2 көбейту 1. Қысқасы, ең соңында мынандай нәрсе келеді. Ең соңында 5 көбейту 4 көбейту 3 көбейту 2 көбейту 1 осыған тең болады. Ең соңында бір факториалымыз 1-ге тең болады. Осыған программа жазу керекпіз. Функция жазу керекпіз. Функцияның есімін факт деп қояйын. Факториал деген мағынада. Олар бүтін болады. Оған бір санның өзі жеткілікті ғой. Не қыламыз? Нәтижесі бүтін санда шығады. Себебі көбейтінде де санды санға көбейткен кезде ол бүтін шыға береді. Бүтін емес санның факториалы болмайды. Так, бізге А-ның өзі жеткілікті. Бүтін болу керек. А. Не, А-ны енгіздік. Жеке факториал деп жазайық. Не істеп жатқанымызды білу үшін. Факториал. Қолданушы білу үшін. Не шыққаны. Құр жауап деп шықсақ, ненің жауабы ол түсініксіз оқылады. Факториалдың жауабы екен. Сөйтіп мына жерде факт дегенге жіберемін. Жаңағы функцияға. Өздеріміздің жазған функциямызға мына факт дегенге. А-ны жіберемін. Беріп жіберемін А-ны. Соны көбейтіп маған факториалын шығарып берсін. Факт деймінде А-ны беріп жібереміз. Енді мына жерде факториалды есептейміз. А деймін. Бірге дейін. Яғни адам бастап төмен қарай кетуім керек. Кері қарай. Мысалы 5 деген сан болса 5 болады. Келесі қадамда 4 болады ол. Одан кейін қадамда 3 болады. Солай кете береді. Азайып, кемейіп кете береді. Енді осыны көбейту керек. 4, 5, мынандай қылып көбейтеді. Дұрыс. Айды қоямыз мына жерге. Ай дегеніміз А, одан кейін азаяды, ол көбейіп кете береді мынандай қылып. Сонда факториал шығады. Тексеріп көрейік. Алпыс бір. Бесімізді жазып көрейік. Бес. 120. Шынымен сондай ма? Калькулятормен тексеріп көрейік. 5 көбейту 4 көбейту 3 көбейту 2 көбейту 1. 120 шығып тұр. Дұрыс екен. Мына жерде 120. Шығардық есепті. Түсінген болсаңдар, түсіндіру дейін тағы бір факториал.
факт деген функцияны жасадық. Оған а деген бүтін санды беріп жібердік. Бүтін санды алды, ол қабылдады. Нәтижесінде мынаның мағынасы, нәтижесінде бүтін қайтарып береді деген. Бүтін қылып қайтарып береді. Аны алады да сөйтіп, мына жерде циклымыз бар. Яғни кемию тәртібінде ол цикл. Адам бастап әр қадамда бірге кемиіп бара жатады. Әр қадамында. Бірінші қадамында ол аға тең болады. Мына айымыз, ай деген. Мына айнымалымыз аға тең болады. Оны көбейтеді, мына аны энға, эніміздің өзі бірге тең ғой. Соған көбейтеді, аны меншікте болады. Эніміз аны меншікте болады. Мысалы, 5 болса, амыз 5-ті меншікте болады. Эн 5-ке тең. Келесісінде мынау бірге кемиеді. Бірге кемиеді дегенде 5-іміз 4 болып қалады. 4. Сөйтіп тексереді, 4 бірден үлкен ба? Иә, үлкен әлі. Әлі де үлкен. Содан кейін онда рұқсат береді көбейтуге. Рұқсат береді. Келесісінде n-ді, n-іміз 5-ке тең ғой. 5-ті 4-ке көбейтеді. Сөйтіп қайттан қайтып келеді. Бірге кемитеді тағы. 4 еді, айымыз 3 болып қалады. Сөйтіп мына жерде бір тексереді. 3 бірден үлкен ба? Үлкен, иә. Онда рұқсат береді. Көбейтуге. Келесісінде сонда мына қадамда n-іміз 5 көбейту 4 20 болды ма? 3-ті көбейтеді соған. 60 болады. N-іміз 60 болып қалады. Сөйтіп қайттан қайтып келеді. Тағы бірге кемитеді а, мына ай. Яғни 3 еді 2 болады. 2 сөйтіп тексереді, мына 2 бірден үлкен бе? Иә, үлкен болса онда рұқсат береді көбейтуге. 2-ні көбейтеді, жаңағы 120 еді n-іміз, 60 еді n-іміз, 60-ті 2-ге көбейтеді 120 болады. Сөйтіп қайттан келеді тағы ай бірге кемитеді. Айымыз 2 еді алдым, бірге кемитсек 1 болады. 1 бірден үлкен бе дейді. Жоқ, үлкен емес, 2-ге тең ғой ол. Онда аяқтайды. Мынау дұрыс емес болып қалса, мына жер дұрыс емес болып қалса, аяқталып қалады. Аяқталу деген мына жаққа келіп қалады. Ретөрінге келіп келесі. Ретөрін деген қайтарып береді. Шыққанда мына n-нің ішінде не бар болса, соның бәрін қайтарып беріп жібереді. Бүтін сан қылып қайтарып береді. Мына жерде бүтін сан деп айтып қойыппыз алдын ала. Қайтарып береді, мына жаққа келеді сөйтіп қайтарып. А бұл жерде ол экранға шығар деп тұр мынау. Cout. Келген нәрсені экранға шығар деп тұр. Экранға шығарады ол жұмыс. Факториал деген жазуды шығарады. Одан кейін мынаны факт деген функциямыз нені жіберсе, соны экранға шығарып жібереді. Яғни жаңағы нәтижесін жіберді мынау. Бүтін сан қылып. Сол бүтін санды экранға шығарады. Түсінікті ғой. Осылай жұмыс жасайды. Так, келесі мысалға өтейік. Берілген санға дейінгі Fibonacci сандарын есептейтін функция жазыңыз. Fibonacci деген не? Fibonacci деген мынау. Мысалы, мынандай сандар бар. 1 мына бірге бірді қоссақ келесі қатарлар ғой, ол Fibonacci қатарлары деп атайды. 2 болады, бірге бірді қоссақ 2 болады. Енді мына екеуін қарастырамыз. Бірге 2-ні қоссақ 3 болады. Енді мына екеуін қарастырамыз. 2-ге 3-ті қоссақ 5 болады. Енді мына екеуін қарастырамыз. Соңғы екеуін қарастыра береміз. Әр қадамда соңғы екеуін қарастырамыз. 3-ке 5 қоссақ 8 болады. Енді мына екеуін қарастырамыз. Соңғы екеуі ғой. 5-ке 3-ті қоссақ 13 болады. Енді мына соңғы екеуін қарастырамыз. 8-ге 13-ті қоссақ 21 болады. 13 мен 21-ді қоссақ кете береді, 34 болады. Тағы басқа. Бұл жерде сұрақта айтылған берілген санға дейін, яғни біз бір сан береміз, енгіземіз, яғни 40 десем, 40-қа дейінгі Fibonacci сандарды шығарып беру керек. Қатарды шығарып беру керек, яғни сандарды, сандарын деп қойды, қатарларын деу керек та мына жерге.
иә, сондай функция жазу керекпіз. Жазайық онда. Фип деп қояйық атын. Фип деп қоямыз. Сосын қатарларды қайтарылмаймыз, себебі функция бір ғана сандық ғана қайтарылады ол. Бір сандық ғана қайтарылады. Ал біз қатарларды қайтарғалы отырмыз. Көп санды. Көп санды қайтарылмайды. Сондықтан мына жерге return-ді алып тастаймыз соның үшін. Немесе мына жерін тіпті қайтарылмайтын болғандықтан void деп жазсақ та болады. Типі void. Ал мына жерде әшейін fib деп шақыра саламыз. Fib. Fibonacci. Fibonacci дейміз да, сосын fib деген функцияны шақырамыз. Fib деген функция. Ал осы жерде екранға шығара саламыз. Нәтижелерін бәрін қатарлар болғандықтан ол көп қой. Көп болғандықтан бәрін шығара саламыз. Айнымалылар жайырлаймыз. Жайырлаймыз. Бүтін сандар. Int B C D деп үш айнымалы жайырлайды. Бірінші санымыз 1. Жет жазық қоймына 1. Екінші санымыз да 1. Үшеуін жазайық, себебі мына екеуін, себебі мына екеуін мынаған қосып бара жатамыз. Мына жердегі айнымалыға. Мынаны B дейміз. Бірінші санымызды. Мынаны С дейміз. Мынаны D дейміз. D мына екеуінің қосындысына тең болады сонда. D тең болады. B қосу С. Әр қадамда осылай D-ны B-менен S-ға қосып бара жатамыз да, сөйтіп экранға шығара береміз. Әр қадамда және орындарын сылжытамыз. Сылжытамыз. B мына жерге келеді, екінші қадамда. S мына жерге келеді. Ал D мына жерге келеді. D-ға мына екеуінің қосындысын аламыз да, мына жерге қоямыз. Шыққан нәтижені мына жерге қоямыз. Осылай істесек болады. Так, бірінші қадамда С-міз маған тен. Бұған while дегенді жеткілікті. While деген циклымыз. Мынада бірге тен деп қояйық. D кіші аға дейін, берілген санға дейін. Сан беріліп жатыр. А, мысалы, 40-қа дейін десек, 40-қа дейінгі қатарлар шығару керек. Cout дәні жазамыз. Сөйтіп араларын ашып қояйық. Аралар қысылып тұрмасын сандар. Келесі қатарда D. Қазір D бірге тең қой. Енді D келесі қатарда, келесі қадамда, келесі қадамда D тең болады. B қосу С-ға. Мына екеуінің қосындысына тең болады келесі қадамда. Сонда 2 шығады келесі. Біріншісінде 1 шығады, келесінде 2 шығады. Мына екеуінің қосындысы. Одан кейін мына екеуін қосамыз да, мына жаққа береміз. 3 шығады. Бір шығады. Мына екі, мынаның өзі де бір.
не бірінші мен екінші санын шығарып алдық. Б бірге тең, С бірге тең, үшінші сан, мына үшінші сан, мына екеуінің қосындысына тең. Яғни бір қосу бір, мына екеуін қосамыз да, міне мына жерге бір қосу бір, дымыз екі болды. Екіні шығарамыз. Одан кейін қадамда орындарын ауыстырамыз. Орындарын ауыстырамыз деген не? Орындарын ауыстырамыз дегеніміз Б тең С С-ны алады, яғни мынаны алады. Ал С-ымыз дана алады орнына. Жылжу керек қой. Мынау мына жерге жылжиды. Мына жерге. Мына жылжып тұр. Ал мынау мына жерге жылжиды. Мынаның мәнін алады мына жердегі. Ал дымыз мына жерге жылжиды. С-ымыз дының орнын алады. Ал дының өзі сол екеуін қосып қайттан экранға шығарады. Істетіп көрейік. А 40 десем, міне Фибоначчи сандары 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55 болып шығып кетіп қалды. Асып кетті. Не үшін асып кетті? Мына жерде бастапқыда д-ның өзі бірге тең ғой, соны шығарып алсақ та болады. Бір деп с мен д-ны шығарсақ бір бір болады екеуі де. Міне енді тұр, шығып тұр. Бір бір екі үш төрт асып кеткен жоқ. 34, одан кейін 40 болғандықтан тоқтап қалады. Тоқтап қалады. 55 шықпайды, яғни 21 қосу 34 55-ке тең ғой. Ол шықпайды, себебі ол 40-тан асып кетеді. Міне шығып тұр. Басқа сандарды енгізіп көрейікші. Мысалы 100 дейік. Міне 100-ге дейінгі Фибоначчи сандар осындай болады екен. 89-да аяқталады екен. Жарайды. Жалпы түсінікті ғой. Мынау void болғандықтан қайтарылмайды. Осы жерде шығара салыватырмыз. Мына функция ештеңе қайтармайды. Осы жерде өзінде шығарады. Қайтару деген не? Мына жерде типі бар болса, return жазамыз. Мына жерге типі. Тип деген не? Тип деген айнымалының қай типте берілгенін айтады. Яғни Fibonacci сандар, мына функция қай типтегі сандарды қайтаратын болса, сол типті жазу керекпіз. Мына жерде біз қайтарып жатқан жоқпыз, сондықтан return жазбаймыз. Сондықтан мынандай қылып бағанағыдай жаза алмаймыз мынандай. Бұл қайтарып жатқан жоқ себебі. Экранға шығара алмайды. Былай қылсақ экранға шығара алмайды ол нәрсені. Себебі мынау return жоқ деп отыр мына жерде. Ал return-ді қояйын десем, ол тек бір ғана санды қайтара алады return. Көп санды қайтара алмайды. Мынандай. Return деп жазсам, онда ол бір санды ғана қайтара алады. Сондай бір қиыншылық туады. Мына жерге инттен бөлек болу үшін. Елу бес. 34. Ең кейінде 55 қайтарды. Мынау 55 болып кетті. Пустой қылсам да болмайды. Нөл қылсам нөл шығарып жібереді.
қысқасы сондай. Со десем ше. Болмайды. Түсінікті. Яғни, ең дұрысы, мына жерге void деп қойған жақсы. Ештеңе қайтармай, осы жерде шығара салған жақсы. Мынаның ішінде. Сонда return керек болмайды бізге. Сонда мынаны жазудың қажеті қалмайды. Мынандай шығармаймыз экранға. Оп, құр, шақыра саламыз функцияны. Функцияның өзі, мына Fibonacci функциясы, экранға шығара салады. Мына жерде шығармаймыз да оны. Шақырамыз, ол өзі шығарады мына жерде ішінде. Ең дұрысы осы. Келесіне өтейік. Fibonacci, одан кейін палиндром сандар деген бар. Палиндром сандар дегеніміз алды мен арты тең сандарды палиндром дейміз. Яғни тапсырмада не берілген? 100-ге дейінгі палиндром сандар. Яғни 11 деген сан палиндром ғой. Бірінші цифр мен екінші цифры екеуі тең болса, ол палиндром деп атайды. 22 келесі палиндром сан. Мынау 1 мен келесі цифр тең. 33, 44 деп кете береді. Осындай сандарды, 100-ге дейінгі сандарды тауып беру керек. Экранға шығару керек. Так. Мынау 100 келеді, мына жерге 100 деген сан. For циклы керек бізге. Int i. A-ға дейін, берілген санға дейін қарастырамыз. Яғни, ай бірден бастап, 100 болса, 100-ге дейінгі сандарды, палиндром сандарды қараймыз. If мына жерде 11 деген, мысалы 22 деген санның бірінші цифрын алу керек болса, бірінші цифрын алып, кейін мына екінші цифрын алып, екеуін теңдестіріп салыстыру керек болса, онда мынаны 22-ні 10-ға бөлеміз. 10-ға бөлеміз, сонда ол бүтін сандар болса, ол жауабы 2 шығады. Бүтін сандар деп жарияласақ, типін мына біріншісін алады сонда. 10-ға бөлсек, мына жерін алады. Соны сақтаймыз. B-ға сақтаймыз. Одан соң мына екіншісін алу керекпіз. 22. Мод деген бар. Кеше
өткен едік. 10 десек, екінші цифрын алады сонда. Ол да 2 деген цифр. Оны сыға сақтаймыз. Салыстырамыз. Бұмынысы тең ба? Тең болса, мәндері тең болса, онда экранға шығар деп айтамыз. Яғни біреуінде бөлу 10, екіншісінде мод 10. Мод дегеніміз, жаңа Паскальда мод деп атайды. C++-сі мынандай белгі. Сонда екінші цифрын алады, мына екіншісін. Алаттағы қалдығын алады, қалдығын біз бір жерге сақтап қоямыз. Сөйтіп екеуін салыстырамыз. Екеуі тең ба дейміз. Тең болса, экранға шығар дейміз. Осылай қайталай береміз барлық сандарды. Қарап шығамыз. Тексерді. Жалпы, бұмынен сұрда керек жоқ. Мен бірден тексере салсам болады. Бөлі 10. Тең ба? Оның модында. Маған тең ба деп айтамын. Тең болса, экранға шығар деп айтамын. Сол санды шығар деймін экранға. Арасында азғантай ашықтық қалдыр деймін. Болмаса сандардың бәрі тығылып қалады. Міне, осылай жасасақ болады. Жалпы 100-ге дейін деген. 100-ге дейін болса, онда белгілі ғой. Неғыламыз мына жерде айнымалы жасап. Мына жерге 100 деп саламыз. Ал мына жерге құр шақыра саламыз. Ештеңе бермейміз ішіне. Мән бермейміз. Мынау да керегіміз болады. Сонда. Так. Палиндром деп жазамыз. Палиндром. Палиндром сандарды былай шығара салады. Мынау шығарады. Тексеріп көрейік. Дұрыс па қате ма? Міне. Палиндром деді 11, 22, 33. 99 бәрін шығарып тұр. 100-ге дейінгі палиндром сандарды шығарып тұр. Яғни мынау бұға тең, бағанағы айтқанымыздай. Мына бұға тең. Бөліп, мына бірінші цифрын алып отырмыз, келген санның. Мынауымыз сыменен тең болып тұр, мына жерде с екінші цифрын алып отырмыз. Сөйтіп экранға шығарып сақтап жатқан жоқпыз да, бірақ біз экранға шығара салып отырмыз. Сақтасақ та болады, орын алып, мынандай қылып. Int. Int. B. S деп жариялап оларды. Жариялап, одан соң мына жерде былай жазсақ болады. Б тең ай бөлу 10. Ал С тең ай мод қалдық бөлігі, қалдық жағы сақтаймыз сыға. Сосын мына жерде тексереміз. Б сыға тең ба дейміз. Тең болса экранға шығар дейміз. Экранға сол айды шығара сал дейміз. Ай деген мынауымыз жаңағы санымыз. Өйтсек те дұрыс болады. Бірақ бұның жаман жері тағы бір орын алып жатырмыз памяттен. Компьютердің памятінен және бір орын алып жатырмыз. Әр жариялаған нәрсеміз ол дегені компьютерден памят алады. Міне, өтсек те шығып жатыр. Ал бағанағысы қысқарақ еді. Б мінен сын жарияламай, тек қана тексерсек те жеткілікті еді. Оларды керек жоқ. Мынау қысқа. Шығып тұр. Келесісіне өтейік. Келесі. Мыңға дейінгі Армстронг сандарын есептейтін функция жазыңыз. Армстронг деген не? Мынандай сандар бар. Армстронг дейді оны. Мысалы.
101 деген сан. Цифрларын бөлек-бөлек жеке аламыз. Ол тең бе? Деп сұрақ береміз. Мына бірінші цифры, мына бірінші цифры. Соның кубы қосу. Екінші цифр. Екінші цифрымыз 0 ғой мына жерде. Соның кубына қосу. Мына үшінші цифр. Осыны қосып шықсақ, мынаған тең бола ма? 1 қосу 0 қосу 1 2-ге тең болып қалады. Демек, тең емес болды. Бірақ сондай сандар бар ма? 1000-ға дейінгі, 1-ден 1000-ға дейінгі аралықтағы сандардың бәрін осылай есептеп шықсақ, сондай сандар бар ма? Мынаның кубын қосқан кезде цифрларының кубын қоссақ, соған тең болатын. Мысалы, 153 деген сан бар. Ол тең болады. 1-дің кубы қосу цифрларының кубы 3-дің кубы қосу 5-дің кубы қосу 3-дің кубы тең болады. Мына 1 куб дегеніміз 1-ге тең. 5-тің кубы деген 125-ке тең. Қосу 3-тің кубы дегені 27-ге тең. Соларды қосып шықсақ, қайтадан мына 1 қосу 125 126-ға тең. 126 қосу 27 153-ке тең. Міне, 153-тің таңбалары мына цифрларының кубын қосып шықсақ, өзіне тең болады. Әне осындай сандарды Армстронг сандары деп аталады. Енді осындай сандар қаншасы бар? 1000-ға дейінгі аралықта. 1000-ға дейінгі санда қанша сандар бар? Соны анықтайтын программа жазу керекпіз. Так. Бірінші, мына таңбаларын бөліп алатын тәсіл жазу керекпіз. Мына үш таңбасын бөлек-бөлек жеке алып, оны сақтау керекпіз бір жерге. Мына бірінші таңбасын алу үшін біз не істейміз? Жүзге бөлеміз. Бүтін жағын аламыз сойып. Жүзге бөлген кезде ол бүтін жағы бірге тең болады. Бірге тең болады. Ал осыны сақтаймыз. Аға сақтап қоямыз. Енді ең соңғы цифрын алатын жолды білеміз, қалай істейтін тәсілін. Яғни модқа бөлесіз. Мод деген жаңа паскальде мод дейміз. Септесуісте осындай процентнымен жазылады. Осы 10 десек қалдығын алады. 10-ға бөле берсек, мына санды 153-ті 10-ға бөле берсек, ең соңда қалдық 3 қалады. Осы 3-ті сақтап қоямыз. Ол 3-ке тең. Оны баға сақтаймыз. Енді мына жерде бірінші цифрын алып жатырмыз. Оны А-ға сақтадық. Мына жерде ең соңғы цифрын алдық. Міне, 10-ға қалдығымен бөлсек, қалдығы 3 қалады. Б деп сақтаймыз. Енді ортасындағы цифрды алу керекпіз. Ортадағы цифрды. Яғни мына бір 5-ті алу керекпіз. Соны алатын тәсіл. Яғни оның үшін 10-ға бөлейік мынаны.
10-ға бөлсек, ол 153-ті 10-ға бөлсек 15-ке тең болады. Бүтін жағы 15-ке тең болады. Енді 15-ті мына бір 10-ға бөлдік, 15 қалды. Енді 15-ті бүтін жағын алатын, қалдығын алатын болсақ 10-ға бөліп, мына жоғарыдағы әдіс бар ғой, тәсіл бар ғой, 10-ға бөлсек сонда ортасын алады. Мына бір 5 келіп шығады. Оны сыға сақтаймыз. Міне, осылайша біз үш цифрларын бөлек бөлек жеке алып сақтаймыз. Одан соң мына үшеуін кубын алып қосып көреміз. Сонда мына негізгі санға тең бола ма, тең болмай ма? Сөйтіп тексереміз. Арм деймін. Армстронг. Армстронг 1000-ға дейін деген тапсырмада. Жаңа свет өшіп қалған еді, менде содан кейін компьютер өшіп қалды. 1000-ға дейінгі сандар деген. Соның үшін мына жерге 1000-ға дейін деп жазамын менде. Армстронг қатарлары функциямыздың аты арым деп жаздық. Сондықтан мына жерге арым деп жазамын. Арым 1000-ға дейін қарау керекпіз. Не жаңа көрсеттім, мынандай қылып сақтап алу керекпіз. Оның үшін. Мына ай деген сан, үш айнымалы жариялаймыз. Бүтін сандар айнымалысы int a, b, c деп. A-мыз тең болады. Мына ай деген сан, мына бірден бастап 1000-ға дейін қараймыз ғой. Осыны 100-ге бөлгенге тең болады. Мына жерге солай жаздық қой. 100-ге тең бөлгенде тең болады деп. 100-ге бөліп жатырмыз. Мынауымыз айлар. Ай саны. Соны сақтаймыз аға. Екіншісі. Баға сақтаймыз, ең соңғы цифрді сақтаймыз. Баға. Ба тең ай міне осылай. Міне мына жерде қалдық 10-ға бөліп жатырмыз. Мод дегеніміз. Сонда баға сақтаймыз. Дәл сол нәрсені істедім мына жерде. Енді сыға не сақтаймыз? Ортадағы цифрасын сақтау керек. Цифрасын сақтау керек. Яғни бірінші 10-ға бөлеміз, одан кейін мынандай қылып бөлеміз. Қалдықты қылып бөлеміз. Ай бірінші 10-ға бөлемін, одан кейін шыққан нәтижені қалдықты қылып бөлемін. Яғни мынандай. Бірінші 10-ға бөлдім санды, шыққан нәтижесін қалдық 10-ға бөлдім. Сонда ортадағы цифр кеп шығады. Енді сөйтіп бөлгесін тексереміз. If ай санымыз, мына айымыз тең ба мынаған, а-ның кубы қандай еді? Кубқа көтеру дегеніміз мынандай болады. Қосу.
Nasıl? Ne kupke kötürdük. Sol sağının özüne tem ba deyip tekserimiz. Tem bolsa ekranga çıkaramız. Osı aydın özün çıkaramız. Kasına bostuk kaldıramız. Bu oldu. Jasap koyayken tekser. 62, kelesi 63. Не, ондай сандар бар екен. Бірдің өзі сондай болады. 153, одан кейін 370, одан кейін 371, 407. Осылар тексеріп көрейік. Шынымен сондай ма? Тексеріп көрдік. 370 тексеріп көрейік. Үштің кубы қосу, шетінің кубы қосу, нөлдің кубы. Үштің кубы 27-ге тен. Қосу, шетінің кубы нешеге тен. Жеті, көбейту жеті, көбейту жеті. 340 үш кетен. 340. Үш, қосу, нөл. Нөлдің көбі, нөл кетен. Қосамыз, қосқан кезде, 170 кетен, 370 кетен екен. Дұрыс. Дұрыс екен. 371 дегенімізде мына жерге бір қосамыз. Ол да дұрыс. 407 дегенде 4-тің кубы 407-ні тексеріп көрейік. 7-нің көбі 340 үш кетен, 4-тің көбі 4 көбейту 4, 16, 16 көбейту 4, 64. Яғни 64, нөліміз 0, оны жазбай қойын. 340 үш. Осыны қоссақ, ол 407 кетен. Дұрыс екен. 47. Яғни барлық сандар дұрыс шықты. Осы соңғы есебіміз еді. Оны шығардық. Енді бір нәрсені айтып кету керек. Мына жерде if-ті кейде мен скобка жазамын, кейде жазбаймын. Скобканы жазсаңыз да болады, жазбасаңыз да болады. Скобка керек болады, егер де сіз бір команда емес, екі команда жазатын болсаңыз. Мысалы, cout мынаны шығарып атыз, айды. Ал одан соң және бір нәрсені жазатын болсаңыз. Енді жаңа қатардан шығарып отырсын әрқайсын. Сандарды жаңа қатардан жазып отырсын десеңіз, егер скобкасы десеңіз,
ол нәрсе істемейді. Себебі скобка сіз істеген кезде ол тек қана мынау дұрыс болса, тек бірінші қатардағы команданы істетеді. Келесі қатардағы команданы істетпейді. Мынаған тиісті. Мынау аяқталған соң ғана мынаны істейді. Ал екеуін де істету керек болса, онда скобка керек болады. Екі команданы да біргелікте істету керек болса, бір уақытта істету керек болса, онда мынандай скобкаға аламыз. Дәл сондай мына циклда да. Кейде мен скобкасы жасап отырам, ол бір нәрсені істететін кезімізде, бір команданы істететін кезде скобкасы жасамыз. Мына бір цикл қазір, мына скобкасы жоқ, не фигурный скобкасы. Ол мына бірінші команданы ғана істетеді, қалғандар істемей тұрады. Мына аяқталмағанша, мына цикл аяқталмағанша мына командалар істемей тұрады. Содан кейін қате кетіп қалады бізде. Ал бірнеше команда жазатын болсақ, 1, 2, 3, бір талай команда бар мына жерде. Соның үшін оның бәрі мына циклға қатысты болса, циклдың ішінде істеу керек болса, онда скобка ашасыз. Скобканы жауасыз. Ифтада дәл солай. Біздер көбінесе мысал істегенде ифтан кейін бір команда істетіп жатырмыз. Сондықтан мен скобка ашып жауап отырмаймын. Себебі бір команда ғана жасап жатырмын. Мына бір сияутты ғана жасап жатырмын. Айды екранға шығады. Бірнеше команда болса, екі, үшеу мынау сияқты болып көп команда болса, онда скобка ашуыма тура келеді. Мынаның сол командалардың барлығы ифқа қатысты болса, мына шартқа қатысты болса, онда скобка ашамын да, сол скобканың ішіне жазамын бәрін. Сонда дұрыс істейді. Не болды енді? Тексеріп көрейік. Жаңа қатардан жазады міне. Барлығын жаңа қатардан жазады. Біріншісін бірінші қатарда жазады, қалғандарын жаңа қатардан. Себебі handle деген қостым мен мына жерде. Иә, құрметті тыңдармандар, осымен сабағымызды, бүгінгі сабағымызды аяқтайық. Сау болыңыздар.